Сіздер көріп отырғандарыңыздай, жануарлар тобы алтыға бөлінеді. Олар бунақ денелілер, балықтар, бауырмен жорғалаушылар, сүт қоректілер, құстар және бунақ денелілер. Бірінші суретке назар аударсақ, бауырмен жорғалаушылар тек құрлықта ғана тіршілік ететін жануарлар. Олардың аяқтары қысқа немесе мүлдем болмағандықтан бауырларын жерге тигізіп, жорғалап немесе ирелендеп жүреді. Терісінде без болмайды, сондықтан мүйізді қабыршықпен қапталып, үнемі құрлықта жүреді. Келесі құстар омыртқалы жануарлардың ұшуға бейімделген тобы, денесі қауырсынмен қапталған. Келесі суретте сүт қоректілер омыртқалы жануарлардың жылыққанды ең жоғары сатылы тобы. Тірі туу балалардың қоректендіру үшін сүт бөлетін сүт бездерінің болуы үшін сүт қоректілер деп аталған. Келесі суретте қосмекенділер. Қосмекенділер олар суда да құрлықта да мекен еткендіктен қосмекенді деп аттаған. Оған бақа, саламанда, құрбақа жатады. Келесі бунақ денелілер. Көп жасушалы омыртқасы жәндіктер. 8 аяқты, 6 аяқты болады. Оларға көбелек, ара және тағы басқасы жатады. Келесі балықтар терісі сыртынан қабыршықпен қапталған, тек қана суда ғана тіршілік ете алады. Тұрманы орындамас бұрын ең алдымен топқа бөлінеміз. Сіздер бірінші топ боласыздар, сіздер екінші топ, сіздер үшінші топ. Мен сіздерге берілген сұрақтарды оқимын. Сұраққа дұрыс жауап берген топқа бір балл берілетін болады. Бірінші сұрақ. Төрт түрік түрі. Айта ғой. Жоқ па. Өте дұрыс жауап. Үшінші топқа бір балл беріледі. Келесі сұрағымыз. Киелі құс. Апай. Айта ғой. Керемет. Бірінші топқа бір балл беріледі. Келесі сұрағымыз. Бір өркешті түйе. Апай. Айта ғой. Керемет. Жарайсын. Екінші топқа бір балл беріледі. Келесі сұрағымыз балық қалай көбейеді? Балық уылдырық шашып көбейеді. Тамаша. Бірінші топқа бір балл беріледі. Келесі сұрағымыз аңпаршасы. Дұрыс жауап. Үшінші топқа бір балл беріледі. Енді ең соңғы сұрағымыз. Ол сұрақтың жауабын барлықтарымыз білеміз деп ойлаймын. Алғыш түрі. Апай. Өте керемет. Екінші топқа бір балл беріледі. Жарайсыздар оқушылар. Екінші тапсырма. Топтарын анықтау ойынын ойнаймыз. Берілген суреттегі жануарларды қай топқа жататынын сәйкестендіреміз. Бірінші суретте жылан бейнеленген. Жылан қай топқа жатады? Айтамын. Балғымен жоғары шуар. Өте тамаша. Бірінші топқа бір балл беріледі. Келесі суретте бізге балық көрсетілген. Балық қайсына жатады? Айтамын. Бұл топына жатады. Өте дұрыс. Үшінші топқа бір балл беріледі. Келесі суретте жылқы. Жылқы қайсына жатады? Айтамын. Дұрыс. Үшінші топқа бір балл беріледі. Келесі суретте бақа. Бақа қайсынан жатады? Апай. Өте дұрыс
шоп, үшінші топқа вербал беріледі. Келесі суретте көбелек, көбелек қайсыға жатады? Көбелек қонақ денелеріне жатады. Жарайсы, бір шоп, бірінші топқа вербал беріледі. Келесі соңғы суретімізде қарлығаш. Қарлығаш қайсыға жатады? Құстардың тобына жатады. Жарайсы, бір шоп, екінші топқа вербал беріледі. Өте керемет тапсырмамызды ойдағыда аяқтады. Үшінші тапсырмамыз. Сіздерге алдыларыңызға осындай парақтар таратылған. Алдыларыңызға кесіліп берген суреттердегі жануарларды осы жердегі жазылған топтарға сәйкестендіресіздер. Берілген суреттерді осы беттерге желімдейміз. Бастаймыз. Желімді аламыз. Біз қазір сіздер бүгінгі тақырыпты қалай меңгергендеріңізді көретін боламыз. Тездетеміз қайта бірінші болады екен. Жарайсын, дұрыс жабыстырып жатырсын. Көбелекті жабыстырдым. Бауырмен жорғалаушыларына жыланды жабыстырдым. Су жануарларына балықты жабыстырдым. Құстар тобына торғайды жабыстырдым. Өте дұрыс орындалған тапсырма. Үш топқа бір бал береміз. Жарайсын, Айбек. Олай болса, біз сіздермен бірге, сіздермен қазір сіздермен төсәрді жасап жүрейік. Тапсырмаларды орындар жұмыстан кезінде шашып шығарды. Келесі сұрақ.
Асты тас, үсті тас, ортасында жанды бас. Ол не? Тас бақа. Өте дұрыс жауап. Жарайсың. Келесі, үй жануарларына қандай жануарлар жатады? Жылқы жатады, қой жатады, құс жатады, тауық жатады, сиыр жатады. Аха, жарайсың. Маған қайтарып келе ғой. Келесі. Жылан қай топқа жатады? Жылан бауырмен жорғалаушыларға жатады. Тамаша, дұрыс жауап. Келесі. Қоян немен қоректенеді? Қоян сәзден қоректенеді. Өте, дұрыс жауап. Келесі сұрақ. Кезікті бір жануар, үстінде екі тауы бар. Ол не? Түйе. Дұрыс. Түйе қай топқа жатады? Түйе сүтқоректілерге жатады. Тамаша, жарайсың. Келесі сұрақ. Бунақ денелеріне нелер жатады? Бунақ денелеріне көбелек, шыбын, ара, құр. Иә, жарайсың. Құмырсқа. Жатады. Келесі сұрақты үшінші топқа. Бүгінгі сабақта не білдің? Ауа түрлі жануарлардың алты топтарға бөлінетінін білдім. Жарайсың, дұрыс. Бүгінгі сабақты жақсы меңгерген екенсіздер. Енді қай топ жеңімпаз атанғанын анықтайық. Бірінші топта Айбек, сіздерде қанша балл жинады? 7 балл. Өте жақсы. Екінші топ, сіздерде неше балл жинады? Жақсы. Үшінші топ, Айзада, сіздерде неше балл жинады? 6 балл жинады. Жарайсың. Олай болса, бүгінгі біздің сабағымыздың жеңімпаз тобы бірінші топ атанды. Бірінші топқа ол шашу жасайық. Жарайсыздар, балалар. Күнделікті сабақта осылай белсенді қатысып жүріңіздер. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.